Жамбыл облысы, Шу ауданы. Саламатсыздар ма, оқушылар! Бүгінгі өтетін тақырыбымыз: бір орында тұрып ұзындыққа секіру. Мақсаты: барлық оқушылар орындай алады, бір орында тұрып ұзындыққа секіре алады, оқушылар көпшілігі орындай алады. Спорттық тәсілмен ұзындыққа секіруді үйрету, ептілік, икемділік, батылдық қасиеттерін дамыту. Қауіпсіздік ережесі: спорттық киім өзіне шақ болу керек, спорттық аяқ киімнің табаны резина болу керек, секіретін жерде бөгде заттардың болмауын қадағалау, секіретін оқушының алдында көлденең тұрмау. Доп ережесін еске түсіремін. Тақырыпқа сай ресурстар мен посттар жасау. Оқушылар, ұзындыққа секірудің үш кезеңі бар. Бірінші кезең: серпілу, жерден көтерілу. Секірер алдында сызықты баспау, жерден көтерілу кезеңінде жылдамдықты төмендетпеу және серпілген аяқты дереу тіктей жазып, денені жоғары және алға қарай қалықтай ұшу. Екінші: самғау ұшу немесе қалықтау. Екі аяқтың тізесін бір деңгейге келтіріп, сол тәсілді аяқты кеудеге жақындату. Тізе төске жақындаған кезде кеудені де тізеге қарай бүгу. Тізенің кеудеге жақындаған сәтінен бастап мезетте жерге түсуге әзірлену. Үшінші: жерге түсу. Жерге екі аяқпен бір мезетте түсу. Жерге түсу жақындағанда қолды алғы аяқтың басына қарай созу, кеуденің алға шығуын тездете отырып, дереу кейін қайту. Келесі жаттығу. Ме, достар, бәріңіз де мықты, сау және төзімді болғыларың келеді. Ол үшін не қажет? Әрине, жаттығу. Мен қазір бір қатар жаттығуларды көрсетемін. Олар әрдайым ширақ болуға көмектеседі. Ал бастайық. Барлық жаттығуларды 4-5 рет қайталауға болады. Көзге жаттығу жасайық. Бас қозғалмауы тиіс. Бір дегенде солға қарайсыз, екі дегенде оңға қарайсыз, үш дегенде жоғары, төрт дегенде төмен қарайсыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қолды белге қойыңыз. Басты оңға, солға, артқа бұрып еңкейтеміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Сол қолды жоғары, оң қолды төмен түсіріп, артқа, алға қарай сермеңіз. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Жүзу жаттығуы. Жүзген сияқты қолыңызды сермеңіз. Бұл иық пен қолды жаттықтырып, омыртқаны түзейді. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Екі жаққа қарай иілуді орындаймыз. Оң қолды жоғары көтеріп, солға қарай созыламыз. Қолды ауыстырып, оңға созыламыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қол екі жаққа созылған. Денені оңға және солға бұрамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі. Аяқтың арасын кең ашып тұрыңыз. Қолды аяқтың ұшына тигізуге тырысып, алға, артқа еңкейіп шалқаямыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі. Аяқты бірге қойып, қолды жоғары көтереміз. Аяқ ұшына тұрып, жоғары қарай бүкіл денені созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяқты бірге қойып, қолды белде ұстаймыз. Асықпастан отырып тұрамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Тік тұрып, қолды дене бойы созыңыз. Ішке қарай тыныс алып, сәл тоқтатып, одан кейін демді шығарыңыз. Тыныс алу, шығару, тыныс алу, шығару, тыныс алу, шығару, тыныс алу, шығару. Көп рахмет, достар, сау болыңыздар.